Саламатсыздар ма? Менің атым Өміржан Силхан Мирханұлы. Мен есеп және басқару кафедрасының аға оқытушымын. Бүгінгі өтетін пәніміз мамандыққа кіріспе. Адам ресурстарын басқару, яғни HR менеджмент немесе HRM қызметкерлерді жалдау, іріктеу, жұмыс дизайнын жасау, қызметкерлерді оқыту және дамыту, сонымен қатар бағалау, марапаттау, бағыттау, ынталандыру мен бақылауға қатысты барлық ұйымдастыру қызметін сипаттағанда жиі қолданылады. Басқаша айтқанда, HR менеджмент жұмыс беруші мен қызметкер арасында қарым-қатынасты философия, саясат, процедура және тәжірибе негіздеріне сілтеме жасай отырып басқарады. Бұл тараудың мақсаты HR менеджмент деп аталатын басқару қызметінің кең ауқымын ұсыну. Терминдермен байланысты балама мәндері мен олардың қазіргі ұйымдар үшін маңызын саралау және соңғы осы 20-30 жылдарда адамдарды басқару әкімшілік операциялық функциядан ұйымдық әміршілік мен тұрақты бәсекелік қабілетке негіз болатын басқару деңгейіне дейін қалай дамығаны сипатталған. Сондай-ақ ол оқу үдерісінде және оның бойында қайталанатын қазіргі HR менеджменттің негізгі мәселелерін атап айтқанда, ол адамдарды басқарумен байланысты этика мәселелері мен олардың халықаралық ережелерін қамтитын бірнеше тақырыптар ұсынылады. HR менеджмент басқару қызметінің бірқатар, бірақ жапсаралатын салаларын қамтитын оқулықтың негіздерін қарастыратын және адам ресурстары, өнімділікті басқару, марапаттау, адам ресурстарын дамыту, ебек қатынастары жайлы мәліметтер қарастырылады. HR менеджмент қарауына кіретін басқа да міндеттер мен іс-шараларға жұмыс күшін басқару, денсаулық пен қауіпсіздік, қызметкерлер әл-ауқаты, теңдік және әр алуандық менеджментті олардың мәліметтері жатады. Осы салардың кейбірінде HRM мамандары негізгі және жетекші рөл атқарады, сондай-ақ оларда бизнестің басқа бағыттарында менеджерлерді қолдау үшін кеңес беру мүмкіндігі бар. Мәселен, бос жұмыс орындарын толтыру кезінде HR мамандары ірі ұйымдардағы жұмыс сипаты мен жарнамасын әзірлеуге заңдық сәйкестікті қамтамасыз етуге мәлім. Мысалы, мүмкіндік беру заңына сәйкес және қызметкерлерді іріктеу процесіне қарайтын болсақ, олар HR мамандары, яғни компанияның барлық HR процестеріне жауапты болуы, немесе ірі ұйымдарда бір немесе одан да көп нақты ұйымдарға қатысты болады. HR менеджмент тек тағайындалған кадр бөлімдерінің немесе мамандардың функциясымен шектеліп қалмайды. Сонымен бірге әріптестерді басқаруға жауапты, бизнестің барлық саларындағы менеджерлер атқаратын қызметті де қамтиды. Яғни менеджмент дегеніміз ол уақыт пен ақшаның ең аз шығыны мен ыңтайлы нәтижеге жету үшін басқару объектісіне әсер етуді үздіксіз процесс деп аталады. Менеджердің функциялары күрделене түсті қазіргі жағдайда. Ол шаруашылық, өндірістік, басқару және кәсіпорын дамуының стратегиялары мен тактикасын әзірлеуге басшылық етеді. Және де өнім өндіруді ұйымдастыру қажеттілігі кіреді. Өсіп келе жатқан нарық пен жауапкершілігі, кәсіпорын қызметі бойынша жұмыстың маркетинг әдістерін бөлу, менеджмент саласындағы әрбір маман басқарудың теориясын, тәжірибесін және өнерін меңгеру қажет. Сонымен қатар мақсаттарды нақты анықтай алуы, кәсіпорынның стратегиялық және тактикалық дамуын әзірлеу керек. Ол үшін басқару теориясының негізгі ережелерін кәсіби түрде меңгеру қажет. Менеджмент теориясының өзіне ғана тән зерттеу пәні болады. Басқа теориясының пәні, яғни басқа көзқарастарға қарайтын болсақ, осы үдерісте пайда болған адамдар арасындағы қарым-қатынастарды зерттеу, басқару, объектісіне белсенді әсер ету әдістерінің жүйесін жасау және болжау зерттелген процестер жатады. Осы құбылыстардың заңдылықтарын және олардың арасындағы тергеу байланыстарының себебін анықтау мен практикалық қорытындылар мен ұсыныстарды әзірлеумен айналысады. Теория тәжірибесінде арқылы және басқа салаларда олар сыналады. Дәл осы тәжірибе ол теорияны растайтын немесе жоққа шығаратын негізгі фактор болып табылады. Кез келген ғылымның мынандай құралдары болады. Ол талдау, синтез және интуиция. Осы талдау зерттелетін құбылысты оның құрамдас бөліктеріне олар бөледі. Бұл зерттелген құбылыстың табиғатын түсінуді жеңілдетеді. Ал синтез ол талдаудан кейін келеді.
ол зерттелетін құбылысты тұтастай қарастырады. Және ғылымның ең маңызды құралы бұл интуиция болып келеді. Яғни кенеттен пайда болған түсінік қана емес, ол бұрыннан бар теориялық және практикалық білімге негізделген қазірлі ой еңбегінің нәтижесі болып келеді. Ғылыми білімді шығармашылықпен қолдау басқару өнерін құрайды, бірақ одан басқа дарындылық қажет. Яғни басқару ғылымы және оның өнері менеджменттің екі өзара тәуелді аспектілері болып табылады. Басқару өнері дегеніміз бұл ақпарат пен уақыттың жетіспеушілігі жағдайында адамның ерекше шешімдер қабылдауы қажет, яғни қабілетін көрсетеді. Тиімді менеджмент үшін оның теориялық негіздерін білу, практикалық тәжірибесінің болуы және басқарудың теориясы мен тәжірибесін теориялық тұрғыда пайдалана білу және тағы да басқалары ерекше бақылауға ие болады. Осы қолданылатын әдістер мен әдістердің принциптері зерттеу және жетілдіру кезінде қолданылады. Яғни басқару әдісі мақсатқа жету үшін басқаралатын жүйеге әсер ету тәсілі болып келеді. Бірақ бұл айтарлықтай қиындықтармен байланысты. Қандай қиындықтар? Біріншіден, басқарудың барлық процестерін сандық түрде өлшеуге болмайды. Сондықтан көзбен бейнелеу, оны өңдеу мен талдаудың күрделілігіне әкеп соқтыратын ақпарат ағынының үнемі жойылуы байқалады. Тікелей орындаушылар санымен салыстырғанда басқарушы персонал санының артуы бұл өндірісті автоматтандыру процестерімен және білікті кадрларға қажеттіліктің артуымен байланысты. Тұлғалардың қатынастары арасында олардың күрделілігі физикалық объектілерді өндірістік басқару адамдарды басқару қарағанда оңайырақ болып келеді және басқару жүйесі күрделі және динамикалық болып келеді. Яғни ол динамикалық процеспен сипатталады және кез келген динамикалық процесс белгілі бір кезеңдерден тұрады. Басқаруда олар басқарушылық операциялар деп аталады және басқару операциясы ол техникалық, ұйымдастырушылық немесе әлеуметтік сипаттағы нақты тапсырманы орындауға бағытталған толық мақсатқа сай әрекет ретінде түсініледі. Басқару процесінің құрамдас бөліктері басқару жүйесі мен басқару объектісі болып табылады және басқарылатын объектілердің әрқайсысы өзара байланысты және өзара әрекеттесетін элементтердің құрамдастарының жүйесі болып табылады. Элементтердің өзара әрекеттесуі жүйеде оның жеке элементтеріне тән емес болып келеді, яғни қасиеттерінің пайда болуына келеді. Басқару ғылымының мақсаты қандай? Ең негізгі мақсаты ол басқарудың принциптерін, құрылымдарын, әдістері мен әдістерін зерттеу және жетілдіру болып келеді. Басқарудың оңтайлы әдістерін іздеу, үздіксіз және кең ауқымда технологиялық, экономикалық, әкімшілік және әлеуметтік психологиялық салалармен тығыз байланысы болады. Сонымен қатар, басқару әдістері жиі бірін-бірін толықтырады, олардың таңдау экономикалық мақсатқа, кез келген негізгі әдістердің уақытылығына және қолжетімділігіне бағытталады. Персонал мен ғылыми негізгілен жұмысты жүргізу үшін персонал менеджеріне ұйымдық құрылымдардың қалыптасу мен қызмет етуінің ең жалпы сандықтарын зерттейтін ұйымдастыру және басқару теориясының белгілі бір білімі қажет. Өндірістің мақсатының дамуы бұл ең алдымен оның ұйымдастырылуын экономикалық, құқықтық және әлеуметтік құрылымын мақсатты түрде жетілдіру болып келеді. Бұл дамуда ерекше орын кез келген ұйымдық құрылымдарының эволюциясында маңызды рөл атқаратын механизмдерінің ерекше класына жатады. Яғни басқарудың әртүрлі категориялары және осы деңгейдегі кадрларды жоспарлау, іріктеу, оқыту және қалыптастыру механизмдері болып келеді. Белгілі бір ұйымның HR функцияларының құрамына әсер ететін факторлар ол заманауи ұйымда, яғни HR функциясының қалыптасуына әсер ететін ішкі факторлар жатады. Яғни ішкі ортада бұл қандай? Біріншіден, аға басшылардың мақсаттары, ұйымдастыру стратегиясы, ұйымдастырушылық мәдениет, технология, құрылым өлшем болып келеді. Ал қазіргі заманғы ұйымда HR функциясының қалыптасуына әсер ететін сыртқы факторлар олар да әсер етеді. Яғни демографиялық мәселелер, талант үшін корпоративтік адалдықтың төмендеуі, өзгерістер қарқының артуы, сыртқы ортаның белгісіздігі болып келеді. Яғни осы сыртқы ортаны толтыра келсек, экономика, демография, заңдылықтар, құндылықтар, бәсекелестер барлықтары
жи-жи қатынастарға әсер етеді. Сонымен қатар, экономикада құрылымдық өзгерістер ең алдымен адам факторы рөлінің артуына әкеледі. Өндіріс сферасындағы өзгерістер қазіргі заманғы тиімді өндірістік қуаттардың болуын ғана емес, сонымен қатар жұмысшылардың біліктілігін өзгертуді талап етеді. Дүниежүзілік тауар айналымының құрылымындағы өзгерістер қызмет көрсету үлесінің өсуі жұмыспен қамту саласында, шағын кәсіпкерлік саласында жұмыспен қамтудың өсуі толық емес, яғни толық емес жұмыс күні, санның өсуі сияқты үдерістерді тудырады. Жалақы деңгейінің, еңбек жағдайының, психологиялық күйзелістің өзгеруі, мұның бәрі халықты мемлекеттік қолдау бағдарламаларының өзгеруін анықтайды. Ұйымдардың қызметіндегі қоғамдық ұйымдардың рөлін өзгерту, ұлғайту немесе азайту, оның дамуына ықпал етеді, немесе оған қарсы әрекет етеді. Корпорацияларда, яғни трансұлттық корпорацияларда мәдени айырмашылықтарға байланысты мәселелер бар. Оларды жеңу үшін басқару философиясында, ұйымдық құрылым мен мәдениетте және ұйымдық мінез-құлықтың басқа салаларында белгілі бір халықтың мәдени ерекшеліктерін ескеру қажет. Осы жұмыс күшінің табиғатының өзгеруімен байланысты, яғни өзгерістерді айту үшін жұмыс күшінің құрылымы, жұмыс күшінің өсу қарының баялауы, яғни жас мамандардың деңгейі, еңбекке қабілетті адамдар арасына енгізу, еңбек ресурстарының гендерлік құрылымы, яғни әйелдердің ер арасындағы белсенді игеруі, еңбек құндылықтары, яғни еңбек мақсат ретінде емес, өмір сүру құрал ретінде көрінеді. Осы құндылық ретінде өмір сүру бейнесі мен стилі бірінші орында, ал еңбек екінші орында болып келеді. Осы басқарудың ұйымдық құрылымының өзгерумен байланысты ақпараттық технологиялар басқару жұмысын тиімдіре кетеді. Кәсіби емес еңбек бірте-бірте жойылуда. Бүгінгі таңда кез келген іс-әрекет біріншіден арнайы дайындықты, екіншіден тез ескірген білімді жаңарту қабілеті мен дайындығын талап етеді. Мұның бәрі білімнің беделін және қызметкерлерге қойылатын талаптарды арттырады. Осы құрылымдардың өкілеттіктерін бір бөлігін немесе төменгі құрылымға беру компанияның істері тұрақты жеткілікті хабардар бөлу үшін өзіне сенімді болу қажеттілігін тудырады. Қазіргі заманғы менеджменттің ерекшелігі икемді басқару жүйелерін құру болып табылады. Ежелгі дүниеде, егер тарихқа келетін болсақ, ежелгі қоғамдарда, Египетте, Вавилонда, ежелгі Грецияда және ежелгі Римде патшалық әулеттерде басқару принциптері ең құнды құпия білім ретінде ұрпақтан ұрпаққа беріліп отырды. Мысалға, Вавилонда басқару тәжірибесінің дамуына үлкен үлес қосылды. Осылайша, Хамурапи патша заңдарында экономикалық ережелер мен құл иеленушілік қатынастардың нормалары бекітілді. Ең төменгі жалақы, бақылау, сонымен қатар жауапкершілік мәселелері заңды түрде ресімделді. Ал ежелгі Египетте қарайтын болсақ, мысырлықтарды басқару, оларды тәжірибесінің, яғни оның айқын дәлелі Мысыр пирамидаларында көрінуге болады. Әр түрлі қызметкерлердің сән алуан құрымы ол хатшылар, бақылаушылар, есепшілер, іс қағаздарын жүргізушілер, басқарушылар, көптеген жұмысшылардың жұмысын ұйымдастырып, бақылап отырды. Ал ежелгі Қытайда арнайы құрылған академияда менеджерлерді мамандырылған даярлау қазіргі заманғы менеджмент пайда болғанға дайын 2000 жылдық бұрын басталды. Бұрыннан бері Аристотель айтып кетті, мемлекеттік басқару өнері мен үй шаруашылығын жүргізу өнері арасындағы ұқсастықтарды атап көрсету керек. Екеуі де мүлікті, құлдарды және еркін азаматтарды басқаруға қатысты. Ол бір салада таза теориялық білімі барларға қарағанда өндірістік тәжірибеде тәжірибесі мен дағдысы бар адамдар табысқа жетеді дегенді алға тарта отырып, өндіріс процесіндегі жұмысшының ең маңызды рөлін атап өтті. Аристотель еңбек нәтижелерінің қызметкерлердің әртүрлі қасиеттеріне тәуелділігі тұжырымдады, сонымен қатар әртүрлі мемлекеттік құрылымдардағы лауазымдарды таңдау тәртібін сипаттады.
Сонымен қатар, ол азаматтарға мемлекет істеріне ойлану және қатысу үшін негізгі қажеттіліктерді қанағаттандырудан алынған бос уақыт пен белгілі бір еркіндік қажет екенін атап өтті. Сонымен қатар, римдіктер автократиялық жүйе мен авторитарлық ұйымды ұйымдастыруда күшті болды. Оның негізгі тәртібі мен функционалдық категориялары болды. Алайда, небәрі 100 жылдан кейін Рим бүкіл Италияны өзіне бағындырып, ежелгі әлемнің ең қуатты мемлекетіне айналды. Алайда, экономика мен басқару жүйесі туралы ғылыми негізделген көзқарас әлі болған жоқ. Орта ғасырларда ұйымдардың көпшілігі көптеген жылдар, тіпті ғасырлар бойы бірдей құралдар мен бірдей операцияларды орындаған өте аз адамдардың еңбегін пайдаланды. Ал орта ғасырларда сауда мен өнеркәсіп қалаларда шоғырлана бастады. Орта ғасырлардағы шеберхана тек өндірістік бірестік ғана емес, сонымен бірге әдетте өзінің ғибадатханасы, өз әулиесі, ел таңбасы, ән ұраны, қала категориясы бар екен күрделі қоғамдық организмнің еліне ие болды. Сонымен қатар Адам Смит, яғни белгілі категорияларды қарастырып, әртүрлі кәсіптер мен мамандықтардың пайда болуының, еңбек қабілеттері мен еңбек дағдыларының дамуының себебі ретінде еңбек бөлінісін қарастырды. Оның еңбегінде, яғни адам капиталы теориясында ішінара үйлесетін идеяларды тұжырымдады, яғни жұмысшының асқан ептілігі мен шеберлігі еңбекті азайтатын немесе жеңілдететін машиналар мен өндіріс құралдарымен бірдей көзқараспен қарастыруға болатынын көрсетті. Сонымен қатар, өнеркәсіптік революция кезінде, яғни осы 18-ші ғасырдың ортасында Англияда өнеркәсіптік революцияның және аграрлық қоғамның индустриялық қоғамға айналуының алғы шарттары қалыптасты. Осында бүкіл құрылымның өзгеруімен жерсіз шаруалар және күйреген колониялшылар пайда болуымен байланысты болды. Ол еңбек өнімділігінің күрт өсуімен, жедел урбанизациямен, экономикалық өсуімен, халықтың өмір сүру деңгейінің жылдам өсуімен қатар жүрді. Технологияның жетістіктері физикалық және адами ресурстардың үлкен көлемін біріктіруге мүмкіндік берді. Бұл ескі әдеттегі өндіріс жүйесін ауыстырады, яғни көптеген адамдардың бірлескен жұмысын пайдаланатын зауыттық жүйенің пайда болуына әкеледі. Яғни Карл Маркс айтуының бойынша машинаның қосымшасына айналған пролетариат еңбегімен алмастырылады. Яғни өнеркәсіптің революция бәсекесіне тұрақты өсумен сипатталады. Осында шығындардың азайту қажеттілігі ауқымды болып келеді. Шектеу факторы зауытының өсіп келе жатқан мәселелерін жеңе алатын, оқытылатын менеджерлердің тапшылығы болып келеді. Әдетте шеберліктің жоғары дәрежесін немесе жұмысшылардың тәртібін сақтау қабілетін физикалық күштің көмегімен көрсету арқылы шен бойынша жоғарылаған сауатсыз жұмысшылар болып келді. Басқару корпусын толтырудың баса көздерде басқарушылық дарындылықты дамытуға ықпал еткен жөн. Және кәсіпкерлер туыстарын сенімдірек немесе олардың әлеуетті мұрасын сақтау немесе ұлғайту үшін тиімді әрекет ететіне сеніп басшылық лауазымдарға орналастырды. Бөлшектік төлем зауыттық жүйенің бастапқы кезеңінде пайда болды, және күн көріс құралдары деңгейінде жұмысшының бұрынғы жалақысы ең жақсы жұмысшы және жұмысшы деген сеніммен туындайды. Сонымен қатар, мотивацияда сәбіз және таяқ деген тұжырым бар, осы жүйеде бірінші компонентке үлкен мән беріп жұмыс етеді. Яғни Роберт Оуэн 1771 жылы орын алған өзгерістер жағдайында кәсіпорындағы адамдарды басқаруға өзіндік көзқараспен келуге ұмтылғандардың бірі болды. Яғни ол жалдамалы жұмысшыларға қамқорлық көрсету міндетті жұмыс берушінің мүдделеріне толық сәйкес келетін көрсеткісі келді. Оуэн патронаж жүйесін дамытып, адам өзін қоршаған сыртқы жағдайлардың және тәрбиенің жемісі екенін дәлелдеді. Және ары қарай 19-шы ғасырдың бірінші 10 жылдығында Оуэннің фабрикасы қоғамның назарын аударды.
яғни кәсіпорынның бір мезгілде коммерциялық табысы мен жұмыс істейтін жұмысшылардың әл ауқаты таң қалдырды. Роберт Оуэн кәсіпорынның иесі пайда табу үшін құрал-жабдықтарға қандай көңіл бөлсе, адам ресурсына да бірдей көңіл бөлу керектігін атап өтті. Сонымен қатар, Оуэн іс жүзінде бүкіл байлығын жұмсаған сыртқы жағдайларды өзгерту арқылы адамдардың табиғатын тез өзгерту әрекеті сәтсіз аяқталды. Бірақ көп жылдар бойы ол өте белсенді болды. Ол жұмысшылардың кәсіптік және кооперативтік қозғалысына қатысты. Қоғамды өзгерту идеясын талмай алға тартты. Келесіде классикалық менеджмент теориясы мен практикасындағы персоналды басқару ол ең бастысы ауыр монотонды дене еңбегімен айналысатын біліктілігі төмен қызметкерлерді пайдаланатын ірі кәсіпорындардың пайда болуына себеп болды. Бұл жағдайда өндіріс тиімділігін арттырудың негізгі міндеттері ол технологиялық операцияларды барынша ұтымды ету және жұмысшыларды қарқынды еңбекке ынталандыру болып келді. Ғылыми менеджменттің негізін қалаушы бұл Фредерик Уинслоу Тейлор. Еңбекті ұтымды ұйымдастыру заңдылықтары туралы білімнің ғылыми жиынтығын жасады. Және де ол кезде менеджмент және персоналды басқару ғылымы ұғымдарын синоним ретінде қарастырды. Ол бұл жүйені төрт ғылыми принципке негіздеді.